Сәлем балалар, қазақ тілі 3-ші сынып, тақырыбы мәтін, негізгі ойды анықтау, 12-ші сабақ. Өлеңдегі көп нүктенің орнына 29-ші бетте қажетті сөздерді қойып оқы. Қаз бен ит. Байлаулы ит қазға: "Сен неге жүзбейсің?" деді. Қаз: "Сен неге үрмейсің?" деді. "Ендеше жүр, менің орныма тұр." Ит қазы шынжырлап матады, ал өзенге түсіп жатады. Күн батады, ит суықтан әбден қатады. Қаздың мойнына шынжыр әбден батады. Бір кезде қаздың дауысы шықты: "Қан-қан!" Иттің дауысы шықты: "Шаң-шаң!" Қаздың шынжыр мойнын қиды. Ит суға малшынып көрді, сыйды. Содан бері итті көрсе қаз қашады, қазды көрсе ит қашады. Яғни мысал өлең Жақан Смахановтың өлеңді оқып, айтып, мәнерлеп оқып, айтып беріңдер балалар. Өлеңдегі негізгі ойды анықтайық. Өлеңдегі негізгі ой: күшіңе сенбей, ісіңе сену керек. Әркім өз мүмкіндіктерін бағалай білу керек. 46-шы жаттығу. Жоғарыдағы өлең мазмұнын ашатын мақалды тауып жаз. Мақал бұл жерде әлім білмеген әлек деген мақалды таңдадық. Неліктен сол мақалды таңдағанын дәлелде. Себебі ит қаз болып, немесе қаз ит болып балалар өмір сүре ала ма? Иә, өмір сүре алмайды екен. Менің ең жақын досым тақырыбына пайымдау мәтінін жаз. Арман менің ең жақын досым, себебі ол үнемі қиын кездерде менің қасымнан табылып, маған қол ұшын беріп жүреді. Екеуміз сабаққа бірге дайындаламыз, маған көп көмектеседі. Сондықтан мен оны жақсы көремін, сыйлаймын. Себебі жерде пайымдау мәтініне себебі сондықтан деген қосымша сөзді қолдандық. Түсініп оқы. Мәтіннің жанрын ажырат. Қоңыраю, жыртқышаң көбіне өсімдікпен қоректенеді. Егер адам өзі соқтықпаса, өздігіне тиіспейді. Оның бір ерекшелігі ақылдылығы. Егер қақпанға түссе, артқы аяғының көмегімен босанып қашып кетеді. Екінші рет темір иісі шыққан жерге жоламайды. Екіншісі иіс сезгіштігі. Дымқылдаған жалпақ тұмсығы кез келген иісті тез айырады. Бұл жерде ғылыми мәтін, себебі затты нақты суреттелген. Ақпарат: қоңыраю аю тұқымдасына кіретін жыртқышаң. Салмағы 300 кг-нан асады. Терісі толақ жасауға, еті жеуге жарайды. Дәнді дақылдардан көбінесе сұлыға зиян тигізеді, кейде малға да шабады. Әдеби кітаптар мен журналдардың осы тақырыпта көркем мәтін тауып. Көркем мәтін дегеніміз бейнелеп суреттелген, яғни қоңырайды сыртқы түріне қарап басқа жыртқышаңдардан бірден ажыратуға болады. Оның терісіндегі түгінің түсі біркелкі, қоңырқай, кейде қарақошқыл, қоңыр түсті әрі түктері қалың және ұзыншала болып келеді. Соған орай ауызекі тілде қоңыраю деп аталады. Қоңыраю ағаш тыңымен жақсы өрмелей алады. Оның негізгі жауы барыс екен. Бүгін біз мәтін туралы оқыдық. Мәтінде негізгі ойды таптық. Ғылыми және пайымдау мәтіні, көркем мәтін екенін ажыраттық. Осымен сабағымыз аяқталды.